Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалықтары. Ауыл шаруашылық министрі нан бағасын қымбаттайтынын мойындап отыр. Үкімет отырысында астық жинау науқаны туралы мәселе қаралған еді. Биыл дәнді дақылдардың өнімділігі төмен. Сондықтан облыс әкімдіктері тұрақтандыру қорларына бидай мен ұн сатып алып жатыр. Министр Сапархан Омаров биыл дәнді және дәнді бұршақ дақылдарының өнімділігі бункерлік салмақта 19 миллион тоннаны құрауы мүмкін дейді. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 2 миллион тоннаға кем. Астық жинау көлемінің төмендеуі нан бағасына кері әсер етуі мүмкін. Арзығы мол алтын күздің басты сыйынан. Алайда елде қандары биыл бұлтырға қарағанда астықты аз жинап жатыр. Оған жаздағы құрғақшылық әсер етті дейді ауыл шаруашылық министрлігінің басшысы. Алдын ала болжам бойынша биыл жиналатын астық көлемі 2018 жылға қарағанда 2-3 миллион тоннаға аз болмақ. Астық көлемі азайса, нан бағасы шарықтайтыны сөзсіз. Оны министрдің өзі де мойындап, бір емес бірнеше рет нан қымбаттайды деп қайталай берді. Повышение будет. Повышение будет незначительное. Баға өседі, баға өседі, баға болар болмас қымбаттайды. Нан бағасын күрт өсірмеу үшін біз азық-түлік корпорациясымен бірлесіп астық сатып алып жатырмыз. Министрдің айтуынша нан 5-6 теңгеге қымбаттайды. Сейчас цена на хлеб в районе. Қазір нан бағасы өңірге байланысты 75-78 теңге. Мен баға болар болмас өседі деп топшылап отырмын. Шамамен 80-82 теңгеге дейін. Облыс әкімдіктері тұрақтандыру қорларына бидай мен ұн сатып алып қамданып жатқан жайы бар. Жыл сайын ішкі нарықта бағаны тұрақтандыру үшін әр жылдың ақпанынан шілдесіне дейін азық-түлік корпорациясы ұн тарту комбинаттарына 150 мыңнан 250 мың тоннаға дейін бидай сатады. Биыл нан бағасын ұстап тұру үшін министрлік нарыққа 150 мың тонна астық өткізген. Алайда нан бағасының қымбаттауына тек астықтың аз жиналуы ғана емес, жанар жағармай мен электр энергиясының бағасы да әсер ететіні мәлім. Әсел Мұқалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Атырау өңірінде бала өлім жетімі көбейіп кетті. Ағымдағы жылдың тамыз айында сәби өлімі көп тіркелді. Тамызда 26 сәби шетінесе, қыркүйекте 17 өмірге келе салып көз жұмды. Осы мәселеге қатысты үкіметте өткен жиыннан соң облыс әкімі Нұрлан Ноғаев журналистер сұрағына жауап берді. Әкім қазір тиісті шаралар қолға алынып, айы күні жетіп отырған 75 әйелді қалалық перзентхана мен өзге де ауруханаларға көшіргенін айтты. Ана мен бала өлім жітімін болдырмау үшін талай жұмыстар атқарылып, заман талабына сай перзентханалар салынып, баланың өмірге келуіне ерекше көңіл бөлініп жатса да проблема толық шешімін таппай отыр. Қай өңірде болмасын, дәрігердің қателігіне немесе ананың уақытында есепке тұрмай, өз денсаулығына үстіртін қарауынан ана мен бала өлімі орын алып жатады. Алайда Атырау облысындағы жағдай өршіп тұр. Ағымдағы жылдың тамыз қыркүйек айларында облыстың перзентханаларында 43 сәби шетінеп кетті. Өңір басшысы қазір осы жағдайға байланысты тергеу жүріп жатқанын айтады. Бала өлімін әр баланың, әр ананың, жалпы адамның қайтыс болу шетінеуі бұл өте адамды қынжылтатын жағдай. Сондықтан бұған дейін де жүргізілген жұмыстар қазірде әр қарай жаңа болған оқиғаны ескере отырып тағы да жүреді. Бұл бұған дейін ешқандай шара болмады деген сөз емес. Шаралар жүргізілді. Шаралар жүргізілді. Өкінішке орай осындай қайғылы оқиға болып қалды. Баланың шетінеуіне алып келді. Әзірге тергеу ісі бітпей, әкімнің өзі де дәрігерлердің жұмысына баға бере алмай отыр. Денсаулық сақтау министрлігінің комиссиясы өзге де органдардың топтары тексеру жүргізіп жатыр. Әкім сәби өлімі біз үшін трагедия дейді. Ал перзентханадағы бала өлімінің жиілеп кеткеніне жауапты облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы қызметінен кету туралы өтініш жазғанын айтады Ноғаев. Еске сала кетейік, бұған дейін Атырау облысы перинаталды орталығының басшысы мен дәрігері жаңа туған нәрестені тоңазытқыш камерасына салып өлтірді деген күдікке ілінгенді. Сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл агенттігінің мәліметінше, дәрігерлер нәресте өлімі фактісін жабу үшін пара бермек болған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Хабарымызды жалғастырамыз. Батыс Қазақстан облысында әйел адам ауруханада көз жұмды. Әйелдің ішінде 7 айлық баласы да бірге кеткен. 7 айлық жүктілігінде аяқ асты ауруханаға түскен Неғметова Бибінұрды дәрігерлер неге құтқарып қала алмады? Аяқ асты ауруханада көз жұмған әйелдің артында аңырап 4 баласы жетім қалды. Ал отағасы Ғалымжан Санғалиев
бір күнде әйелі мен баласынан қатар айырылып, бүгінде осы оқиғаға кінәлілер жазаланса екен деп шар құрып, ақиқат іздеп жүр. Ақиқаттың ақ таңы қашан туары белгісіз. Белгілісі, қазір осы ана мен бала өліміне қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне сай қылмысты іс қозғалып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Бірақ тергеуде тым ұзаққа созылып кеткенге ұқсайды. Себебі оқиға 2018 жылдың 24 сәуірінде болған. Әлі күнге дейін тергеу аяқталмаған, кінәлі тарап жазасын алмақ түгілі күдікті тұлғалар туралы да ақпарат жоқ. Ғалымжан Сағынғалиевтің әйелі Бибінұр Нигметова 5-ші баласына жүкті кезінде қапыда ауруханада қайтыс болған. Жүктілігіне 7 ай толғанда аяғасына Бибінұр Нигметовадан қан кетіп, Жаңғал аудандық ауруханасына жеткізіледі. Бірақ ол жақтан қуанышты хабар естілмеген. Әйел адам аурухана төсегінде көз жұмады. Артында 4 бала жетім қалған. Үйден кеткенде енді керемет денсаулығы бәрі жақсы еді. Қазір келем, тамақтарын шеберіндік кеткен кісі скоримен оны алып кетті. Артынан мен өз машинаммен сол 10 минуттан кейін шықтым. Шыққаннан кейін мен енді сол бір қателігім ішке кірмей, сыртта өзіне қазір енді тәуір боламын шығамын дегенсін, мен соған сеніп, сыртта отырып қалдым. Ол іште врачтардың әбеті уақытында болмаған, соны мен әлгі кішкене білмедім. Бұл қайғылы оқиға Сағынғалиевтар әулетін есеңгіретіп жіберген. Бірақ отағасы есін жиып, әйелі мен баласының өліміне кінәлілер жауапқа тартылу керек деген ниетпен Жаңғал аудандық полиция бөліміне арыз берген. Арада жыл жарымға жуық уақыт өтсе де, бұл іске қатысты тергеу әлі аяқталмаған. Әйелдің өліміне нақты қай дәрігердің салғырттығы себеп болғаны туралы да ешкім жақ ашпайды. Тергеудің құпиялығына байланысты айтылмайтын ақпарат деген бір ауыз сөз естідік. Тергеудің неге тым ұзаққа созылып кеткені белгісіз. Ана мен бала өліміне жол бергендерге қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Тергеу жақын күндері аяқталып, іс сотқа жолданады, деді Батыс Қазақстан облыстық полиция департаментінің тергеу басқармасының бастығы. Қазіргі таңда ол тағайындаған сараптаманың қорытындысы алынып, ол қорытындыға сәйкес, яғни кешенді жүргізіп, барлық маман саласылар, яғни анестезиолог, реаниматолог, барлық қандай қажетті мамандар, барлық сол біргелесіп, кешенді түрде қорытынды берді. Ол қорытындыға сәйкес, нақты осы жағдай бойынша, сол осы жағдаймен тікелей байланысты дәрігердің кінәсін анықтайтын бір дәрігерге қорытынды берді. Яғни осы өліміне тікелей байланысы бар деп. Қазір таңда ол қорытындымен тараптар танысты, жәбірленуші тарапта, екінші сезіктілер тараптарды танысты. Әз тергеу амалдары толықтығын, жан жақтылығын қамтамасыз ету мақсатында тергеу амалдары жүргізіліп, осы жақын арада істі түпкілікті шешім қабылданады. Ғалымжан Сағынғалиев бір күнде әйелі мен баласынан қатар айырылып отыр. Бірақ бізбен сұхбаттасқан Ғалымжан Сағынғалиевтің қорғаушысы Назгүл Кенжебаева бүгінгі күнге дейін тергеу амалдары кезінде бала өліміне қатысты бір ауыз сөз қозғалмай отырғандығын айтып қапаланады. Ол аздай бала өлімі туралы ақпарат еш жерде тіркелмеген. Ал әйел адам қайтыс болғанда 7 айлық бала қайда кетті деген заңды сұрақ туындайды. Егер өлген болса, өлгені туралы ақпарат неге жоқ? Тірі қалған болса, бала қайда деген сұрақ өсек көлденін дейді. Бүгінде Сағынғалиевтар әулетін есеңгіретіп тұрған мәселе де осы. Баланың өлімі туралы медициналық ұйым ахаж бөлімінен неге хабарламаған? Баланың өлімі туралы акт неге жоқ? Анасының қайтыс болу уақыты жаңағы посмертный эпикризида сонымен анықталып отырғанмен, баласының қайтыс болған ішінде жеті айлық баланың сәбидің қайтыс болу фактісі еш жерде тіркелмеген. Бұл жөнінде жаңағы Қазақстан Республикасының неке және отбасы туралы кодексінің 197 бабының 4 бөліміне сәйкес өлі туылған бала туралы мәліметте тіркеуші органға бала туылған немесе бала шетіндегі медициналық ұйымның басшысы мәлімдеме жасап анықтама беру керек деген заңда солай көрсетілген. Ол енді 7 айлық бала болғаннан кейін ол тұлға болып қалыптасқан, ол бала аты берілген, әкесімен Тұрарбек Ақжүрек Ғалымжанұлы есімі берілген, сол себепті жаңа ахаж бөлімінде өлі туралы жаңа хабарлама келіп түскеннен кейін оған қайтыс болу туралы куәлік берілу керек деп заңда көрсетілген. Алайда бұл факті де жаңағыдай тіркелмей, жаңағы бұл фактіні біз айтар едік жаңағы жасырып қалған деп. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің тергеу басқармасының бастығы бұл тергеу ісі аяқтала келді деп жауап берді. Іс жақын күндері сотқа жолданады дегенді де қосып қойды. Бұл жерде ана мен бала өліміне қатысты кінәлілер өз жазасын алса екен деген Сағынғалиевтар отбасының өтініші бар. Бұл іс өте күрделі іс.
Ауруханада көз жұмған әйелдің өліміне кім кінәлі? Әйелді құтқарып қалуға неге мүмкіндік болмады? Бала өлімі туралы ақпарат неге ешкімге тіркелмеген? Жеті айлық бала бұл тұлға болып танылады емес пе? Шетінеп кеткенін туралы ақпарат неге жасырылып қалған? Тізе берсек сұрақ көп. Бұл тергеу ісі немен аяқталары белгісіз. Қалай болғанда да обалы мен сауабы көп істің бірі. Бұл істің бір жағында бір күнде әйелі мен баласынан айырылған отағасының көз жасы мен әйелдің артында жетім қалған 4 баланың обалы жатыр. Әрине, түсінгенге. Жанат Күшкінбай, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысына іссапармен келген премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев бастаған үкіметтік топ Дарьян ауылына барды. Олар ауылдағы арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының жұмысымен танысты. Аталған әлеуметтік топ биыл жұмысын бастаған болатын. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. Әлеуметтік орталық биылғы жылдың маусымында ашылды. Онда стационарлық күтімге алынған 38 мүгедекке 8 бағытта көмек көрсетіледі. Орталықтан көмек алушыларға барлық жағдай жасалған. Оларды оңалту жолында медициналық көмектен бөлек мәдени және спорттық шаралар жиымдастырылып тұрады. Біздің мекемемізде дефектолог, психолог, еңбек нұсқаушысы, дене шынықтыру мұғалімі, мәдени ұйымдастырушы, кітапханашы, сондай мамандар жұмыс істейді. Дәрігерлер бар, психиатр дәрігері, терапевт дәрігері. Бүтіл қажетті қызмет алушыларға жағдай жасалған. Одан кейін мәдениет үйінде мемлекет басшысының сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізгі тақырыбында жарияланған жолдау аясында жиын өтті. Тұрғындармен кездесуде Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов атаулы әлеуметтік көмек жайында баяндады. Министрдің орынбасарының айтуынша еліміздегі 400 мыңнан астам отбасы, яғни 2 миллиондай адам жаңа үлгідегі атаулы әлеуметтік көмек алады. Бұл ақшалай беріледі және әлеуметтік бейімдеу жағынан жұмысқа тарту, жұмыспен қамтамасыз ету көмегін қоса береді. Және де атаулы әлеуметтік көмек бүгінге елімізде жалғыз ғана төлем емес. Қазір білесіздер, барлығы атаулы әлеуметтік көмекті айтады. Мысалы, ана мен балаға қатысты кемінде бізде 10 жәрдемақының түрі бар. Бала дүниеге келген кезде бір мезгілді беретініміз, бір жасқа дейін толғанша беретініміз, көп балалы анаға, көп балалы жанияға, асыраушынан айырылған жанияға. Сол 10 жәрдемақының өзіне жылына 470 миллиард теңге төлейміз. Атаулы әлеуметтік көмектен төленетін 1 миллион 300 мың баланың 60% көп балалы отбасылар. Келесі жылы табыс көлеміне қарамай 4 немесе одан да көп баласы бар отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалмақ. Жиында тұрғындар сауалына жауап берген Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев әлеуметтік салада атқарылып жатқан іс-шаралар жөнінде айтты. Биылғы 9 айда әлеуметтік салаға 146 миллиард теңге бағытталды. Былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда қаражат көлемі 9 есе көбейген. Үлкен мәселе біз мынау мұқтаждық пенен масылдықты ажырата білуіміз керек. Өкінішке орай осы атаулы әлеуметтік көмекті төлеген кезде біздің көптеген енді тұрғындарымыз сол масылдыққа өтіп кеткен сияқты. Ол болмайды. Егер біздің 12 мүшесі сау азаматтарымыз жұмыс істемесе, сол жаңағынау әйелінің балдары үшін алып атқан атаулы әлеуметтік көмегіне қарап отыратын болса, онда біздің ертең болашағымыз қалай болады? Тұрғындармен кездесуде министрдің орынбасары мәдениет, білім, денсаулық салалары, зейнетақы жүйесі, әлеуметтік төлемге қатысты басым бағыттарды баяндады. Облыс әкімі Ғали Есқалиев мемлекет басшысы жүктеген міндеттер орындалатынын, жиында көтерген тұрғындар мәселесі шешімін табатынын айтты. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. Новости столицы. В Казахстане подорожает хлеб. Об этом сообщил министр сельского хозяйства Сапархан Умаров на брифинге в правительстве. А председатель Национального банка Ербулат Досаев на заседании правительства указал на рост цен на продовольственные товары. По его словам, мясо и хлеб уже подорожали. Они, по его словам, вносят наибольший вклад в инфляцию. Цены на мясо выросли на 13%, на хлебобулочные изделия и крупы на 12%. Дешевый хлеб уйдет в прошлое, самый ходовой продукт может подорожать. Сегодня чиновники заявили, что для этого есть ряд объективных причин. Одна из них – повышение стоимости зерна. Следом, по понятным причинам, дорожает мука. Конечно, цена на хлеб резко не повысится, но колебания будут. Если для потребителей эта новость едва ли не трагедия, то для сельхозпроизводителей, напротив, настоящий праздник. Ведь в условиях сдерживания цен бизнесмены уменьшали вес буханки и не следили за качеством хлеба.
Повышение будет незначительное. А для того, чтобы не допустить резкого повышения цен на хлеб, мы сейчас занимаемся с продкорпорацией закупом зерна именно в стабилизационный фонд продкорпорации. С популярностью хлеба в Казахстане, да и, наверное, в любой другой стране, мало какой из продуктов может соперничать. Впрочем, казахстанцев повышением стоимости хлеба уже не удивить. В год он дорожает не реже 2 раз. Ценники в магазинах переписывают, как правило, весной и осенью. Чиновники уверяют, делают все возможное, но сдержать стоимость все равно не получается. Но насколько конкретно подорожает продукт номер один? Сейчас цена на хлеб в районе 75-78, в зависимости от региона. Я предполагаю, что незначительное поднятие – это где-то в районе 80-82. Пекари же жалуются, что сейчас работают себе в убыток, и незначительный рост на несколько тенге все равно не спасет их предприятие. На повышение стоимости влияет несколько факторов – топливо, электричество, ну и сама мука. А вся эта троица, как мы видим, постоянно дорожает. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Аким Атырауской области Нурлан Ногаев прокомментировал смерть младенца в областном перинатальном центре и попросил дождаться официальных результатов расследования. Около 80% новорожденных, попавших в реанимацию, составляют недоношенные и новорожденные с очень низкой массой тела, заявил Ногаев. Он заверил, что вопрос родовспоможения и детской смертности находится в приоритете, и по сравнению с прошлым годом наблюдается спад смертельных исходов. Безутешные мамы требуют проверить роддом. Женщина уверяет, в медучреждении один за другим гибнут новорожденные. При этом всем ставят одинаковые диагнозы. Мамы, потерявшие детей, подозревают, что малыши могли погибнуть из-за некомпетентных действий врачей. Ведь женщины покинули областной перинатальный центр не с долгожданными малышами, а со свидетельствами об их смерти. Счастливые ожидания прибавления в семействе и благополучные роды, к несчастью, каждая из них закончились трагедией. Это в основном 80% погибших ребенков – это недоношенные дети. И не вдаваясь в более детальную детализацию этого вопроса, я хочу сказать, что вопрос родовспоможения, детской смертности, материнской смертности, он всегда – это приоритет нашей задачи как правительства, так и акиматов. Теперь несколько атырауских женщин намерены обращаться во все инстанции, чтобы выяснить настоящие причины гибели их новорожденных детей. Ведь женщины, беременность и роды которых прошли нормально, теряют детей с одинаковыми диагнозами. Пострадавшие уверяют, что сами стали свидетелями гибели нескольких детей после переливания крови или плазмы за последние несколько месяцев. Всем женщинам говорят один диагноз – внутриутробная инфекция. И в этом отношении делается определенная работа. Вы можете посмотреть до августа показатели. Они по сравнению с прошлым годом значительно идут на спад. Но в августе по каким-то причинам, это сейчас выясняет следствие, она резко возросла. В августе 26, в сентябре 17. Медики же считают необоснованными обвинения в свой адрес. В больнице заявили, что чрезвычайных ситуаций у них не происходило, жалоб не поступало. К тому же у пациенток нет никаких доказательств. Ранее министр здравоохранения Ельжан Бартанов предложил освободить от должности руководителя управления здравоохранения. Сама чиновница тоже написала заявление. Мало того, 31 сотрудник роддома Атрау написали заявление на увольнение. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Новости региона. Западно-Казахстанскую область с рабочим визитом посетила правительственная группа во главе с вице-премьер-министром страны Бердибеком Сапарбаевым. Посещение региона было начато с района Байтерек. Здесь заместитель главы правительства побывал в Даринском медико-социальном учреждении и встретился с населением. Медико-социальное учреждение в Даринске было открыто летом 2019 года. Здесь постоянно проживают люди с отклонениями в психическом развитии. С опекаемыми работают порядка 50 сотрудников социального центра. На данный момент у нас находится 38 инвалидов второй группы и один инвалид первой группы. Работают специалисты, дефектолог работает, психолог, работает библиотека, инструктор по труду,
учитель физкультуры. Встреча с населением района Байтерек прошла в Доме культуры поселка Дарьинск. Министр труда и социальной защиты населения заявил, что порядка 70 тысяч казахстанцев скрыли свои доходы для получения адресной социальной помощи. Были случаи, когда люди разводились и даже увольнялись с работы. По стране сегодня более 400 тысяч семей назначили адресную социальную помощь. Это более 2 миллионов человек. Из них 1 300 000 – это дети. Уже мы выплатили 168 миллиардов тенге. Многие семьи, большинство семей ощутили эту помощь. Заместитель главы правительства отметил, что главная цель выплаты АСП – помощь детям. С Нового года планируется вести специальную помощь для многодетных семей. Они будут получать порядка 11 тысяч тенге на каждого ребенка. Открылись рабочие места. Только по нашим расчетам в сельском хозяйстве открылись где-то около 100 тысяч рабочих мест. В бизнесе около 7 тысяч рабочих мест. Примерно где-то около 4 тысяч безвозмездных было выделено вот многодетним и малообеспеченным семьям грантов. В то же время вице-премьер призвал казахстанцев работать, а не уповать на социальные выплаты. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК-42. Члены правительственной группы провели встречу с педагогической общественностью региона. Она состоялась в средней школе номер 47. Заместитель главы правительства Бердибек Сапарбаев призвал педагогов приучать школьников к труду и здоровому образу жизни. И еще одна встреча с общественностью области прошла в Западно-Казахстанском аграрно-техническом университете имени Жангирхана. Перед педагогической общественностью выступила вице-министр образования и науки Шолпан Каринова. Она отметила, что сейчас в мажилисе парламента находится законопроект о статусе педагогов. В документе предусмотрены меры по увеличению заработной платы учителям и снижению нагрузки на педагогов. Один из проблемных вопросов – профессионально-техническое образование. Только пятая часть колледжей применяет дуальное обучение. Многие колледжи работают на ноль. Ноль – это оценивается по отношению трудоустройства его выпускников. Конечно, на бумаге по отчетности все говорят 76%, кто-то говорит там 90%. Это все обман. Хотя 3 или 4 года тому назад мы ввели такое, чтобы была бумага от ГЦВП, ну, где идет это самое учет пенсионных отчислений. А нашли сейчас хороший хитрый выход. На один месяц трудоустраивается, приносит справку и все, бетте. На встрече с общественностью в ЗКТУ имени Жангирхана был поднят вопрос, касающийся трудоустройства в нефтегазовой компании казахстанских граждан. Выявлены факты коррупции, которые сейчас расследуются. Мы в 67 крупных предприятиях с участием иностранцев проводим проверку по отношению соблюдения прав, создания условий казахстанцам и иностранцам одинаковые. Когда будет завершена вот эта проверка, будут приняты соответствующие меры. Одна из выступающих женщин поблагодарила президента страны и правительства за ужесточение ответственности за педофилию и преступления в отношении несовершеннолетних. Очень много объявлений о том, что пропадают дети, пропадают молодые женщины. В отношении несовершеннолетних совершаются насильственные действия сексуального характера. И что самое страшное, в основном совершают это близкие люди, а порой даже и родственники. Я надеюсь, как мама двух дочек, что будут приняты самые жестокие меры в отношении таких людей. Также на встрече было отмечено, что в Казахстане поднимут заработную плату медикам и работникам социальной сферы и культуры. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК-42. Дорогу молодым. В коворкинг-центре «Бастау» заместитель главы правительства Бердибек Сапарбаев провел встречу с инициативной молодежью Западно-Казахстанской области. Вице-премьеру презентовали проекты, которые реализуются в рамках «Года молодежи». Коворкинг-центр «Бастау» расположен во дворце школьников. Площадка специально создана для обсуждения инициатив молодых западноказахстанцев. Специалисты управления по вопросам молодежной политики презентовали Бердибеку Сапарбаеву информационный портал и рассказали о новых проектах. Такие вот проекты, например, «Доступный спорт». У нас в рамках этого проекта в течение 3 лет построили 130 площадок. Часть из них построена предпринимателем за свой счет. Я думаю, это хороший пример, который можно транслировать на всю республику и, то есть, показать пилотно, что в Западно-Казахстанской области такой уже проект успешно реализован, и мы его уже можем применять и в других регионах. Свою историю успеха заместителю председателя правительства рассказала Раушан Сапышева. Мать троих детей закончила университет Шотландии по программе «Балашак», устроилась в нефтегазовую компанию, а в декрете открыла прибыльный бизнес. Работаю инженером-нефтяником по бурению нефтяных и газовых скважин, а также параллельно веду бизнес, который заключается в рамках 4 салонов, которые я открыла в
течение полугода. Программа «Балашак» мне помогла в бизнесе, так как я обучалась именно нефтегазовому делу. Кроме специализированных предметов, нас обучали также управлению проектом, и это на самом деле было огромным плюсом в ведении бизнеса. Бердибек Сапарбаев отметил, что сейчас молодым открыты все дороги. Нужно активнее участвовать в реализации государственных программ. Поступил на какое-нибудь учебное заведение, ты уже сразу должен думать, где ты будешь работать, где ты будешь проходить практику. Если там, где ты будешь проходить практику, себе покажешь, они с удовольствием возьмут. Сейчас дефицит кадры, хороших кадров нет, особенно вот по таким специальностям. А такие кадры, которые не имеют образования, они никому не нужны, их не возьмут. Им предлагают работу, вот 50-60 тысяч иди, а он говорит, я не пойду. В завершение встречи вице-премьер пожелал молодежи развиваться и добиваться поставленных целей. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК-42. С рабочим визитом в Уральск приехал и министр здравоохранения Казахстана Елжан Биртанов. Глава Минздрава посетил ряд медицинских учреждений области и встретился с руководителями медицинских организаций. В Акжаикском районе Западно-Казахстанской области министр здравоохранения Елжан Биртанов посетил медико-спасательный пункт на трассе Чапаева, который находится в 125 километрах от Уральска. Радиус его обслуживания составляет 50 километров. В основном сюда поступают люди после дорожно-транспортных происшествий. Помимо медицинского, в распоряжении специалистов аварийно-спасательное оборудование. Министру доложили о работе спасательного пункта. В этом году было 39 дорожно-транспортных происшествий. Вот ребята ночью съездили, было столкновение «Шарана» и «КамАЗа», одни пострадавшие были. Работают в круглосуточном режиме, вахтовым методом по 15 дней. Основная задача – это довести с наименьшими потерями, довести до ближайшего стационара. Елжан Биртанов проверил наличие лекарственных препаратов, необходимых для оказания экстренной помощи больным. При осмотре специального транспорта для перевозки пострадавших министр здравоохранения остался недоволен состоянием техники. Глава Минздрава не смог включить дыхательное аппарат. Передыхала или должен так начать? Пока на батарейке 36 метров вообще. Не работает вообще. Не работает, я не могу. По итогам осмотра медико-спасательного пункта Елжан Биртанов решил рассмотреть вопрос о переводе этого учреждения из ведомства ЧС в сферу здравоохранения. Это важный объект. Здесь спасают жизнь людей. Такие объекты нужны, но мы дублируем друг друга. При авариях, скажем, выезжают и бригады ЧС, и сотрудники скорой медицинской помощи. При этом в других учреждениях нам не хватает медиков. Посещая Акжаикскую районную больницу, министр проверил работу электронных программ и дал срок медикам до декабря исправить все недочеты в системе записи на прием и оказание помощи пациентам. Посетил министр и многопрофильную детскую больницу, где ознакомился с наличием оборудования. Здесь Елжан Биртанов встретился с руководителями медицинских организаций области и подробно разъяснил систему работы программы обязательного медицинского страхования, которая вступит в законную силу с 1 января 2020 года. До 1 апреля, первые три месяца 2020 года, все граждане, даже не застрахованные, будут считаться застрахованными. Потому что вот это право три месяца мы можем требовать только с апреля. Ну, допустим, в январе мы не можем всего требовать, что он предыдущие три месяца был. Правильно? Он в ноябре, декабре не обязан платить. Поэтому по закону январь, февраль, март все 100% населения будут получать и ГУБМП, и ОСМС. Но вы должны будете говорить, потому что системе будет показывать, что он не застрахован. Вот за эти три месяца надо еще проводить, что сейчас вы это получаете. Но очень важно, что мы видим, что вы не застрахованы, вы не оплатили. Очень важно, чтобы вы оплатили, тогда апрельден аргарай будете нормально это получать. Государственный объем бесплатной медицинской помощи останется. При этом пакет остальных медицинских услуг пациент сможет получить только став участником системы обязательного медицинского страхования, заявил министр здравоохранения. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.